Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер. Қазір жалпы елімізде қай өңір болмасын, жалпы жеміс ағаштарына түрлі зиянкестердің шабуыл жасап жатқан уақыты. Оның ішіне ең көп таралғаны мынау жемістердің бітесі, яғни тілә деп айтуға болады, тілә деп айтылады көбінесе. Яғни бұл жапырақтардан жапырақтың сөлін сору арқылы жапырақтарды ширатып бұйраландырып тастайды, яғни бумажда. Оның өте қатты зияндықтары өте көп. Ауруларды алып келеді. Жапырақтың бетіндегі жиырып тастау арқылы фотосинтез процесін азайтады, және өнімде аз болуына тікелей себеп болады. Фотосинтез аз болатын болса, өнім аз болады. Және бұлардың ең қауіпті жері, бұлар бітелер, бұлар бойында энергияны жинақтай алмайды. Яғни жеп алып, демалып бара жатпайды. Өйткені бұлар энергияны денесін жинақтай алмағандықтан үнемі жеу керек бұлар. Сол үшін бұлар өте қатты зиян тигізеді. Енді бұлармен күрестің түрлі жолдары бар. Бұлар бүгін сол бағытта сөйлейтін боламын. Ең бірінші жолы, егер де сіз жапырақтарыңызды көріп жатқан болатын болсаңыз, ең бірінші жолы үй жағдайында, қол жетімді тұрады. Үй жағдайында былай істейсіз. Сонда суды артып, несін көбейтіп, қысымын көбейтіп, одан жапырақтар қашырасыз. Яғни ол жапырақтардан шайып түседі. Жерге түскенін оның табиғи өздерінің жаулары бар, солар жеп қояды. Олар оны қайтып төбеге қарсы өрмей алмайды, құмырсқалар алып шықпаса. Сосын тағы да бір жалған пікір бар, олар құмырсқаларына тасиды деген. Жоқ, бұларды желмен де ұшып келеді. бір шақырым жерге дейін ол желмен ұша алады. Өзінің қанатымен емес, өзінің қанатымен ұзаққа ұшамайды. Ең бірінші жол осы. Жапырақты одан кейінгі жолы, егер де одан кейін де азаймаса, көрінген мына жерде бар еді, жапырақтарды шайып тұр. Осылай қысымды көбейтсеңіз, жапырақтардан қазір ештеңе қалған жоқ. Яғни қатты олар жапыраққа қатты жабысып алмайды. Бұл бірінші жолы, ең бірінші жолы. Одан кейін болғанда азаймай жатса, көбейіп бара жатса, одан екінші жолы бар. Дәл сондай суды пайдаланасыз, бірақ оның құрамына кез келген сусабын, яғни жабысқақты кез келген сусабын аласыз. Ыдыс жуатын болсын, қол жуатын болсын, соны суға араластырып, бірақ судың құрамы ұстаған кезде ол айтқанда кілегей сияқты болып тұр кетті, жабысатын. Соны жапырақтарға шашып шығасыз бәріне. Сол кезде ол бітелерді жапыраққа жабыстырып, яғни олар қозғалтпай қояды. Қозғалтпағаннан кейін олар сондай өмірін тоқтата бастайды. Яғни ол екінші жолы, яғни кезеңіне келетін болса. Одан кейін де тоқтамай жататын болса, көбейіп бара жатса, онда ең тиімді жол, одан кейін химияны қолдану деген тәсіл бар. Ол жүйелі болу керек, бірақ жүйелі, яғни өсімдіктің бойының жапырағына кіріп, аналар сөлін сорған кезде, сөлімен бірге жаңағы дәрі де кіріп сорғаныз. Содан кейін ол уланып өлу керек. Қазіргі таңда мен білетін ең тиімдісін білетін құрамында абамектин деген әсер етуші заты бар препараттар. Олар атаулары түрлі болады, бірақ құрамындағы әсер етуші заты абамектин деген сұрап көрсеңіздер болады, сол өте жақсы жұмыс істейді. Қазірге осы, бірақ алдағы видеода тағы видео арнай, бұл жалпы бітенің физиологиясы, жалпы олардың қалай дамиды, қалай өмір сүреді, қалай қоректенеді, бұлардың ерекшеліктері, ас қорыту жүйесі қалай болады, сол туралы бөлек видеоны бөлісетін болады.